Армысыздар, менің құрметті оқырмандарым. Сәуленің әңгімелері атты жаңадан ашылған қазақ каналын қолдаңыздар. Мен сіздерге қызықты оқиғалар желісімен аудио әңгімелер ұсынамын. Менің арнама жазылып, лайк басып, жақсы пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қызын кедейге бермеу үшін тракторшы жігітті жазықсыз қаматып жіберген қатыгез әкенің тағдыры. Әлімнің бұл ауылға әкім болып сайланғанына 3-ші күн. Сайлауға түсерінде ауылдың жағдайын ойша зерделегенмен, адамдармен кездесіп, емен жарқын сөйлесу үшін ауылдың жай-жапсарымен, құжаттарымен танысып алғанды жөн көріп, хатшысына алдырып қарай бастаған еді, жанындағы ақ телефонның шыр еткен дауыс естілді. Телефон тұтқасын көтеріп, Жаңаөркен ауылының әкімі Әлім Талапов тыңдап тұр деді. Әлім, саламатсыз ба? Мен аудан әкімдігінен орынбаймын ғой. Сізге аудан әкімінің алғашқы тапсырмасы. Жақын күні ауданға облыстың басшысы келіп, ауылдарды аралайды. Облыс басшысы бас сұғатын мекеме мектепті аралағанда жүретін жолдағы көзге оғаш көрінетін жерлерді ретке келтірерсің. Сырлап, әктеп дегендей, тіптен болмай жатса, тасалап қоршай саларсың. Алғашқы тапсырма екенін ұмытпағайсың деп телефон тұтқасын қоя салды. Аға жайма деген хатшысына 2 күннен кейін облыс басшысы ауылдарды аралайтын көрінеді. Соған дайындық жасауымыз керек. Түсінесің ғой, көше тазалау, тәртіпке келтіру дегендей деді де, есіне бір нәрсе түсіп орнынан тұрып жүр деді хатшысына. Сыртқа шығып өзінің жеке көлігін оталдырды да, ауылдың кіре берісіндегі кеше келе жатқанда өзі көрген керексіздеу көрініске иесіз үйге беттеді. Бұлардың көлігі келіп тоқтағанда 2-3 ешкі үрке жөнелді де, қызыл ала сиыр басын марғау бұрып күйіс қайтарып тұра берді. Кең аула, ара-тұра шыққан пішен сүйіргі болмаса көбісі арам шөп. Төрде бір кездерге еңселі үйдің ұлым-жұлым қаңқасы ғана тұр. Терезелері өңірейіп, қалқиған қабырғалары мен қалбиған пештің мұржалары тым сүреңсіз көрінеді. Арам шөптер ортасында тең болып түйілген киіз үйдің жабулары мен сынған уықтардың үстінде күнге күйіп қаңсыған қара шаңырақ жатыр. Мына көрініс Әлімнің көңілін құлазытып жіберді. Автокөлік ішіне жайғасқан соң оталдырмай біраз отырды. Ізіне еріп осыны көрген хатшысы да үндемеді. Сәлден кейін, бұл кімнің үйі білесің бе деді. Хатшысы, кезінде совхоз директорының үйі болған деп атамайды отыратын деді. Атаң бар ма деп сұрауын сұраса да, ыңғайсызданып хатшысына қарады. Бар, аудан әкімі сізді ауылға таныстырғанда сөз сөйлеп бата берген қария деді. Онда ақсақалға сәлем берейін деп, көңілді тіл қатқан Әлім иығына бір зіл түскендей жеңілдеп сала берді. Я шырағым, қызметіңді үлкенге сәлем беруден бастауың, ауылдың сүреңсіз жайларына көңіл бөлуің ұнап отыр. Біреулердің атын атап түсін түстемей-ақ қояйын. Ол жай ауылдың кәрі жасына аян болғанымен ауызға ала бермейтін едік. Қолқа салған екенсің айтайын. Сырттан келген бір азамат совхозда директор болды. Сол замандағы талап па, әлде қанында бар ма қаталдау еді. Қызметінде жақсы бастады. Бірақ түбіне өр көкіректігі жетті-ау деп ойлаймын. Өзін қарапайым жұмысшыдан үнемі жоғары санап жүретін. Ауылда жалғыз басты кемпірдің тракторшы жалғыз ұлы болды. Көзі қарақты, зерек, білімге құштар болатын. Мектепті озат оқушының бірі болып бітіргенімен қолы қысқалықтан оқуға бір алмады. СПТУ-дан кейін тракторшы мамандығын алып, ауылда анасының жанында қалды. Аудандық газетке мақала жазатыны, өлең шығаратыны бар. Келісті азамат болып өсті. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған деген емес пе? Ауылдың көп бойжеткендері жақсы жігітті мақтап жүрді. Соның бірі директордың қызы. Өзі де ажарлы еді. Оның үстіне үлде мен бүлдеге оранғасын тіптен әдемленіп кетті. Аядай ауыл келін-кепшік әйелдер түгілі біздің құлағымызға дейін тракторшы жігіт пен директордың қызының ара жақындығы бар екен, жарасып-ақ жүр деген сөз жетіп жүрді. Қыз Алматыда оқуда жүргенмен хаттары үзілмей, келсе екеуінің жұптары жазылмай жүргені директорға ұнамады. Қысқасы, қайдағы бір жетім тракторшыға күміс қасықтай қызын бергісі келмеді. Оның үстіне қасқа
бала совхоздағы кейбір келеңсіз жағдайды газетке жазып, директорға аудан басшысы ескерту беріпті деп те естідік. Содан есебін тауып, ол байғұстан тракторын тартып алып, отардың соңына салып, қойшыны куә қылып, жоғалған төлдерді ұрлады деп соттатып жіберді. Сауатты бала ғой, 6 жыл темір тордың арғы жағында отырса да, ізденіп 1,5 жылда босатылғанымен өкпе ауруына шалдығып келді. Сөйтіп жүргенде ауыл тағы дүрлікті. Директордың қызы тракторшы жігіттен екіқабат екен деп. Сөздің қысқасы, байғұс балаға қара аспанның қара бұлты қайта үйірілді. Қатыгез әке қызының тракторшы жігітті жақсы көретінін, бас қосқысы келетінін, бар жағдай өз еріктерімен болғанын еңіреп айтса да, емреленбеген әке жалған құжаттар жасап, жазықсыз жанды қызды зорлады деп абақтыға қайта қаматты. Әлі есімде, байғұс ана ауылдағы ақсақалдарға, ауыл совет председателіне, кәсіподақ комитетінің төрағасына жалынды. Мен алып барып, кешірім алып беріңдер. Қара орманымды, менің өзімді кепілге алса да, баламды енді соттатпасын. Олай болса, енді көрмейтінімді ішім сезеді деп еңірегенде етегі толды. Сабаздар-ай, біреуі тырп етпеді-ау. Содан мектеп директоры ол кезде жай көршіммен жігіттің анасын ертіп, жаңағы сен көрген үйге бардық. Кең аулаға 6 қанат үйді тігіп, ішін жиһаздап тастаған екен. Төрінде қолтығында құс жастық директор қисайып жатыр. Бізге аларып бір қарады. Шай құйып отырған әйелі, жоғарылатыңыздар, төрлетіңіздер деп орнынан тұра беріп еді. Директор, отыр шошаңдамай, менің төріме шығатын осылар ма? Сөздеріңді шығындамай-ақ қойыңдар. Есік анау деді, даусын көтеріп, қолын шолтаңдатып. Сонда байғұс ана, ей, көзіңді шел қаптайын деген екен. Жалғызым үшін алдыңа тізерлеп кешірім сұрайын деп келіп едім. Алла енді сенің алдына тіземді бүктірмесін. Жалғызды бір Аллаға тапсырдым. Бізді лайық көрмеген төріңе адам шықпасын. Ордалы жылан жатсын, аулаңда арам шөп бассын. Бала шағаңнан аулақ деп 2 алақанмен бетін сипады. Жүзі қара сұрланып, шүңірек көздері от шашып тұр екен. Қарғысының түріндеп, кекесінмен мырс еткен директорға жонымызды беріп сыртқа бектедік. Тракторшы жігіт 1,5 ай абақтыда жатып, зорлады деген қағазға қыздың өзі қол қоймағасын сотталмай қалды. Бірақ анасы оны көре алмай, жүрегіне түскен салмақты көтере алмай көз жұмған еді. Ал қызды әкесі Қарақалпақстанда әйелі дүниеден өткен біреуге еріксіз беріп жіберіпті. Көлденеңнен келген дүние көзге түспей тұра ма? Көп ұзамай директорымыз да істі болып, сол жақта біреулердің қолынан қаза тапты деп естідік. Жанашыр жан болмады ма, сүйегі елге жетпей қалды. Бұл Алланың құдіретін қара. Көп ұзамай тракторшы жігіт пен директордың әйелі бір күнде қайтыс болды. Директордың әйелін жерлеуге жақын туыстарынан басқа адам бармады. Тіпті армияға барып Ресейде қалып қойған баласы да, Қарақалпақстандағы қызы да келмеді. Ал тракторшы жігітті бүкіл ауыл болып шығарып салды. Кластастар мен ауыл жастары тік тұрып қызмет жасады. Өткен жылы тракторшы жігіттің кластастары 25 жылдан кейін бас қосты. Тракторшы жігіт пен анасының бейіттеріне барып Құран бағыштады. Араларында қасына тракторшыдан айнымайтын бозбаласын ерткен директордың қызы да жүрді. Ал сен көрген үйді алуға келгендер үйдің ішінде, киіз үйдің теңінде жыландардың өрмелегенін көріп жоламай кетті. Қарғыстан болды ма, көлге жақын адам көп бармайтын үй болғасын солай болды ма, ол Тәңірге ғана аян. Кейбіреулер директордың әйелін де жылан шағып өлтірді. Адамға зияны жоқ адам еді. Жұбайының кесірі тиді-ау деседі. Бірақ жанына жайылған малды жылан шақты дегенді естігенім жоқ, деп қария сөзін аяқтады. Қариямен қоштасып ашынған ананың қарғысы текке кетпейді деген осы екен-ау деп ойлаған әлім, ол жерді үлкен басшы көрмейтіндей етіп қоршасам бекен, әлде көрген жандарға ой салар орын болып тұра берсе қайтеді екен деп ойланып келе жатты.